Келуімнің себебі біреу ақ, сол чемпион болу. Еліміздің, өзіміздің атымызды шығарып, бір ел алдында абырой жинасақ деген ниетпен келдік жалпы. Осы Америка елінде танылуға тырысып жатырмыз, жұмыс жасап жатырмыз. Үйренетін көп. Сол бізде қазақ стилі дейді, Мексика стилі дейді, ақш стилі дейді. Әрқайсысының керек өздерінің фишка дейді, орысша айтқанда фишкалары көп. Соны енді кішкене ғана көзге көрінбейтін қулықтар, амалдар көп. Қазір көмектесіп жатқан әлемде күрес жүріп жатқан канелоны өзім жаттықтырушы бала кездегі қазіргі бәрі оқыс алды бізге айтып ақылын үйретіп бірдеңе үйреніп қалсақ деген ниеттеміз. Үйреткендерін үйренгендей болып енді барлығын жекпе жекте көрсетеміз. Сол кезде көрінетін шығар. Жайлап осында спаррингтерде істейміз. Школа бокса дейді ғой, бокс мектебін үйреніп алып істейміз. Сөйтіп сөйтіп миды қала берсе құда қаласа жекпе жектерде шығып кетеді. Әрдайым біз қолдап жүретін, әрқашанда біз айтып жүретін Сүлеймен промоушн ұжымының басшысы Ибрагим Адрас ағамыз бар. Бізге қаншама қолдау жіберіп жатыр, беріп жатыр. Қаншама қазақ жігіттері қолдап жақын жер осында келіп жаттығуымызға осы залға кіруге көп көмегін беріп жатқан сол кісі. Ол кісінің елге сіңірген қызметі көп, сіңірген қызметі де көп. Соның бір шет жағасы біз Ибрагим ағамызды көп алғысымызды айтамыз. Еш жаман нәрсе көрмедік, тек жақсы нәрсені көріп жатырмыз, және де өсу бар. Мына жақсы жаңалықтар болады деп ойлаймын. Сол мақсатта жүрміз ғой.